Асыл сөзінде сен абай тобы ерінде адамдықты көздесең, жақтыға көңілге дегелі. Бүгінгі мерекелік кешімізге қош келіпсіздер. Абай әке үмітін ақтаған, әке үмітін ғана емес. Ел алдындағы өзінің перзенттік парызын толықтай атқарған ұлы дана дара тұлға. Кең дала нұрын шашып маңайына, қарайын мақтанышпен абайыма, алдында ұлжанына басым деген кеңесер ақыл дару саналермен. Жұлдызы ондай жаның жана дөрден ұлжанды ұлы демей кіметіндей қазаққа қайталанбас дары берген. Мен мақтанам деп, Құнанбай атамзай қаршы, ендеше қазақ мақтанышына болған әке ұлына перзенттік парызын толықтай орындай білген Абай данамыздың 175 жылдық мерейтойына өткізген отырған перзент парызат тәрбие сазгерімізге қош келіпсіздер. Кешіміздің шымылдығын ашу үшін ортамызға қалалық ардагерлер кеңесінің төрағасы Бижан Ақан Құсайын еш береміз. Құрметті ардагерлер, құрметті конференция қатысушылар, бүгінгі басқосудың мәні өздеріңізді сіздер өзгеше. Олай дейтініз, биыл ұлы Абайдың туғанына 175 жыл. Осы келелі конференция отырысымызға Наурызбай ауданының ақсақалдары қатысты, Алматы қаласы мен аудан әкімдігінің ардагерлер кеңесінің мүшелері, түрлі саланың қызметкерлері, жастар мен мектептер оқушылары қатысып отырғанын қуантады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев Абай және 21-ші ғасырда Қазақстан деген мақаласында атап көрсеткендей, ұлы ағартушы ойшыл ақынның тақымдары барша қазаққа, алдымен білімге құштар жастарға үлгі. Мектеп қабырғасында жүріп, бірінші кезекте Абайдың шығармаларын, өмір жолын, балалық шағын біліп, өссе кейініректе заңғар жазушы Мұхтар Омарханұлы Әуезовтің Абай жолы эпопеясын қызыға оқып шығады. Тәрбие алар тұстарын зердесіне тоқиды. Ақынның ойлы өлеңдері мен қарасөздерінде ұлттың болмыс бітімі, тұрмыс тіршілігі, мінезі мен келбеті айқын байқалады. Бүгінгі заман адамы 8 қырлы 1 сырлы болып өсуі керек. Ол енді уақыттың, заманның талабы. Әсілпаз болма әрнеге, өдірпаз болсаң арқалан, сен де бір кірпіш дүниеге кетігін тапта бар қалан деп Абай бабамыз айтқандай, әркім өмірде өз ордын таба білсін. Кемелеттік жасқа толып, шаңырақ көтерген отау құрған жастардың біразы бүгінде алдымен Абай ескерткішіне барып, таңғыз атағызым етіп, бүл шоқтарын қоятын болды. Кейінгі жылдары біз осыны көріп, қуанып жүреміз. Әрине зерделі ұрпақ қалыптастыру тұрғысында қоғамдық сананы сілкінту, ғылым мен білімнің философиялық тұжырымдарды жүрегі асырудың алар орны ерекше. Ғұлама ойшыл, ағартушының халқын ілгері дамытуға үндеген тұжырымдары қазірде өзекті. Тіпті бұрынғыдан да зор маңызға ие болып отыр. Себебі біз 21-ші ғасырдағы ғылымның мақсаты, инновацияның, өндірістің де мақсаты екке ұмтылу, алысқа құлаш сермеу екенін көріп отырмыз. Біздің міндетіміз алдыңғы қатардан ойып тұрып орын алу. Ол үшін ең алдыменен білім беру саласына заманға сай дамуымыз керек. Мемлекет басшысының атап көрсеткенін басшылыққа алуымыз керек. Осы арада ойы терең зерделі ақынның тоқтаулық, талапты, шыдамдылық бұл қайраттан келеді болса керек.
ақыл қайрат жүректі бірдей ұста, боласың сонда өзің елден ерек деген сөздері, мен ойлайым соны деп 19-шы ғасырда айтқан ойлары қазір де болашақ жастарға да сабақ болар ерен тағым ретінде өміршең екендігі дау жоқ. Абай ақын, ағартушы, ғұлама ойшыл, білікті аудармашы, көреген адам ғана емес, өмірді терең зерттеген ғалым философ. Адам жанын мұқият зерттеген үлкен ғалым. Абай мұраларының табылмалар тұстары жетерлік. Құрметті бүгінгі отырысқа, конференцияға, лай жиынымызға деп айтуға болады. Алматы қаласының ардагерлері, мемлекет басшы айтқанындай, ұлы Абай көрсеткен тағылым бойынша сіздерден осындай биіктен көрінуді қалайды. Бүгінгі бас қосуымыз құтты болсын. Баршаңызға сәттілік тілеймін. Конференция жұмысын табыс тілейміз. Құтты болсын. Бүгін Абай мерейтойының осы біздің жастардың арасында өтіп жатқанына біз ардагерлер өте қуаныштымыз. Қазақта бір жақсы сөз бар. Адамшылық жағына, парасаттылық жағына, білімдік жағына, барлық адамшылық қасиет жағына сіздерге Абайдың жолын берсін. Бақытты болыңыздар. Рахмет сізге көп. Осы келесі сөз кезегі Наурызбай ауданының әкімінің орынбасары Майлыбай Ғани Айдарұлы. Армысыздар аяулында атақты біздің асыл қазыналар қарттарымыз, аса құрметті атақ құсамалар, біздің ауданға қош келдіңіз дегенге отыр. Аудан әкімі Санжар Әзіұлы мырзадан барлықтарыңызды шын жүректен құттықтағым келіп отыр. Бүгінгі конференция елбасымыздың, президентіміздің тапсырмасы бойынша Абайдың мерейтойын үлкен деңгейде тойлау біздің ауданымызда бастамасы болып өтіп жатқан куәсі болды. Бұл жерде айтатын дүние, мен өзім таңғалып отырмын, Мәдениет Асанбекұлы. Ана Абайдың қара сөзі бар ғой, естілердің айтқанын ескеріп жүрсең, өзіңде естілердің қатарында боласың деп. Бүгін қаншама ауданымыз басшыларын, қарияларын, қазыналарын әр қала бойынша қаймақтарын жинап алып келіп отырсыз ауданға. Ол кісілердің есті әңгімелерін біз бүгін жастардан бастап барлық орта буын өкілдері бар бұл жерде. Бәріміз мүмкіндігінше түйіп тыңдап, үңіліп ұғып алуға келіп отырмыз. Негізгі айтатын дүние бұл жерде адам, тірі адамның, Абай айтпақшы, тірі адамның жүректен асыл жері бар ма дейді ғой. Сондықтан бүгінгі сіздердің айтқан сөздеріңіз жүректен жүрекке жетеді деп отырмын. Жаңағы ағамыздың баяндамасында тыңдап отырсақ, үлкен құнды дүниелер айтып отыр. Оның барлығы біз ары қарай жеткізуіміз керек. Біз ары қарай оны насихаттай түсуіміз керек. Абайды халыққа айта отырып, қазақтықтың айқын белгісін ашып, ол әрбір жасқа, қазір айтады ғой, жақсы көретін сөз мотивация дейді ғой. Мотивацияның негізгі ошағы осында жатқанын қарапайымдылықпен жеткізетін бұндай іс-шараларды біз көптеп ұйымдастыратын боламыз. Ауданымыздың арнайы бекітілген жоспары бар. Және осы жоспар аясында Санжар әділұлының аудан әкімінің қатысуымен әлі сіздермен талай бұдан да осындай және бұдан да үлкен форматта кездесетін боламыз. Құтты болсын. Бұл сіз бен біздің елдігіміздің, біздің қазақтығымыздың айқын мақтанышына айналған Абай Құнанбаевты мерей тойын қош көрдік дейміз. Рахмет. Арқан баламын Абайым, өзіңнен үлгі алайын, болмасам да сәл ұқсап, жолыңды үзбейін, жалғайын. Абай арманы егемен еліміздің болашағы атты. Абай шығармаларынан, ән жырларынан арналған Наурызбай ауданының арай ардагерлер қорының сахналық көрінісін қабыл алыңыздар.
өлеңді қалай қоярсың, оны айтпай болғаны, жүрейді іштегі дертті жоярсың. Сайра дазарла қызыл тіл, қара көңілім қоянсын, жыласын көзден жасақсын, омырауым қоялсын. Шағай, көкірегінде оты бар арман қиял жастарға, өнер білім бойында армансыз жастар таңда. Ал Айдар, мына халқыңа жақсы ән сыйла.
қара көңілім не қылса да, аспанда ай мен күн шағылса да, дүниеде сендер сендей артық маған жоқ, саған жар менен артық қалса да. Oh,
тойдан тойға ұлассын. Бастарында алғыр ақыл болсын. Ақылыңдан тастан тайдырмайтындай батыл болсын. Ақылмен жасалған түрлі затың болсын. Затыңның тал бойында өз атаң болсын. Өзіне өзі зор сенімді болсын. Мәңгі егеменді Қазақстан елінде болсын. Келесі ұрпағыма замандары тыныш, берекелі дәулетті болсын. Ынтымағы жарасқан егемендердің берегігі алмастай берік, мызғымас мәңгілік елдің көк байрағы биік самғай, достығы жарасқан мәңгілік Қазақ елі болсын.